Жоқ, балық түсірдім, брат. Балық түсірдім ғой, Мені брат. Точно түсірдің сен. Жоқ. Е, мен түсіріп жатырмын мынау. Е, түсірмеймін, брат, айтамын. Көрсетемін, бірге көреміз, брат. Жоқ, шынымен ғой, сен не отқан жоқпын. Кеттің Не онда. Қой саттың. Қалай қояйын, былай қояйын ба? Қоя сал, жоқ. Мен де түсемін онда. Жоқ, қойшы. Мақұл, балық түсіремін, айта беріңізші, брат. Әкесі 100, баласы 80, немере 50, нан тегін, қылтық жоқ. Қылтық жоқ. Қанша теңгеден? 100, 80, 50. Алдық онда біреуін. Қайсынан? 50-ден алдық. Сертификат. Сертификат. И бір нан тегін. Бір нан тегін ба? Сіздің атыңыздан ба? Міне 100 теңге, 50 теңге сдашь. Болды. Мусорный ящик. Мусорный ящик. Балық қылтық жоқ. Қылтық жоқ балық. 50 сдача. 50 сдашь. Жоқ. Әкесі 100, баласы 80, немере 50, нан тегін. Анау не ортасындағы берсеңізші. 80. А? 80. Очередь соблюдайте. Нан тегін дейсіз ба? Так, 80-нен қанша ол? Е, мен түсірме. Сізді түсірген жоқпын. Екеу берсеңізші. 80-нен екеу емес, үшеу беремін, 200 болады, 68 теңгеден түсті. Ешкімге айтпа, осы жерде қалсын. Өлтірдің ба? Өлтірдім. Акция ғой бізде. Нан тегін. Үш нан не за что? Не за что. Салфетканы. Сертификат, Сертификат. Визитка. Мусорный ящик. Мусорный ящик. Өлтірдің ба? Өлтірдің, брат. Жақсы, брат. Е, мен түсірме. Жоқ, братан. И так ютубта жүрмін.